Сәлеметсіңдер ме балалар? Менің есімім Айгерім. Мен Айплюс Республикалық білім беру орталығының қазақ тілі пәні мұғалімімін. Бүгінгі жаңа тақырыбымыз сан есімдер. Жаңа тақырыбымызды бастамас бұрын өткен сабақтың бақылау жұмысын талдап өтейік. Бірінші сұрақ. Сын есім шырайларының саны. Укажите количество степеней сравнения имен прилагательных. Ответ Д. Төртеу. Второй вопрос. Жай шырайдың түрі. Выберите прилагательное простой степени. Ответ А. Үлкен. Үшінші сұрақ. Салыстырмалы шырайдың түрі. Выберите прилагательное сравнительной степени. Ответ С. Үлкенірек. Төртінші сұрақ. Тау жұрнағы дұрыс келетін сын есім. К какому прилагательному можно добавить суффикс тау? Ответ Б. Алыс. Бесінші сұрақ. Қып-қызыл бұл сын есімнің қай түрі? Укажите степень сравнения прилагательного қып-қызыл. Ответ С. Күшейтпелі шырай. Келесі алтыншы сұрақ. Ып, п бұл қай шырайдың жұрнақтары? Какая степень сравнения образуется при помощи суффиксов ып, п? Ответ Б. Күшейтпелі. Жетінші сұрақ. Асырмалы шырайдағы сын есім. Выберите прилагательное превосходной степени. Ответ А. Ең бақытты. Сегізінші сұрақ. Салыстырмалы шырайдағы сын есім. Выберите прилагательное сравнительной степени. Ответ Б. Ұзынырақ. Келесі сұрақ. Жап-жасыл сын есімнің шырайы. Укажите степень сравнения прилагательного жап-жасыл. Ответ Б. Күшейтпелі шырай. Оныншы сұрақ. Сын есімнің жай шырайы. Выберите прилагательное простой степени. Ответ Б. Тар. Сан есім. Сан есім заттың санын, саналу ретін, мөлшерін білдіретін сөз табы. Сан есімнің сұрақтары қанша, неше, нешеу, нешінші. Имя числительное – часть речи, которая обозначает количество предметов или порядок предметов при счете. Числительное отвечает на вопросы «сколько», «который». Мысалы, Жамбыл 100 жас жасаған. Неше жас? 100 жас. Сколько лет? 100 лет. Төртеу түгел болса, төбедегі келеді, алтау ала болса, ауыздағы кетеді. Нешеу? Төртеу, алтау. Сколько? 4, 6. Сан есімдер құрамына қарай екіге бөлінеді. Бірінші дара сан есім, екінші күрделі сан есім. По составу числительное делится на две группы – простые и сложные. Бірінші дара сан есім. Бір түбірден құралған негізгі және туынды сан есімдер. Простые числительные состоят из одного слова. Мысалы, 3, 3, 10, 10, елудей, около 50, ондаған, около 10, 100, 100, алтау, 6, мыңдаған, около 1000, оннан, из 10, миллионыншы, миллионный, алпыстап, около 60, жүздеп, около 100 и другие. Екінші күрделі сан есімдер. Күрделі сан есімдер екі немесе одан да көп түбірдің тіркесуінен жасалады. Сложные числительные состоят из двух корней. Например, 25, 25, 40 шақты, около 40, 86, 86. Екінші жасалу жолы сөздердің қосарлануы мен қайталануынан. Могут состоять из двух повторяющихся слов. Например, 2-2-ден, из 2-2, 7-8, 7-8, 5-6, 5-6. Үшінші жасалу жолы сөздердің дыбыстық өзгеріске ұшырап, кірігуінен жасалған күрделі сан есімдер. При образовании сложных числительных из простых могут изменяться буквы. Мысалы, 80, ол 8 және 10 сөздерінің кірігуінен жасалған. 90, 9 және 10 сөздерінің кірігуінен жасалған.
Сан есімдер мағынасына қарай 6 түрге бөлінеді. По значению числительные делятся на 6 видов. Первое – есептік, количественные. Екінші – реттік, порядковые. Үшінші – жинақтық, собирательные. Төртінші – болжалды, приблизительные. Бесінші – бөлшектік, дробные. Алтыншы – топтау, разделительные. Сан есімнің бірінші түрі есептік сан есім. Есептік сан есім заттың нақты санын, есебін білдіреді. Сұрақтары қанша, неше. Количественные числительные обозначает число и количество предметов. Отвечает на вопрос «сколько?». Мысалы, дара есептік сан есімдер 4, 70, 1000, 8, 5, 9. Күрделі есептік сан есімдер 63, 79, 15, 37, 49. Есептік сан есімнің басқа түрлерін жасауға негіз болады. От количественных числительных образуются другие виды числительных. Екінші сан есімнің түрі реттік сан есім деп аталады. Реттік сан есім заттың саналу ретін білдіріп, нешінші деген сұраққа жауап береді. Порядковые числительные обозначают порядок предметов при счете и отвечает на вопрос «который?». Есептік сан есімге төмендегі жұрнақтар жалғану арқылы реттік сан есім жасалады. Порядковые числительные образуются с помощью суффиксов «нш». Например, 49-шы, 49-й, 60-шы, 60-й, 10-шы, 10-й. Нш, 35-шы, 35-й, 3-шы, 3-й, 50-шы, 50-й, 100-шы, 100-й. Нш, 66-шы, 66-й, 6-шы, 6-й. Нш, 42-шы, 42-й, 7-шы, 7-й. Если имена числительные оканчиваются на согласный, то добавляются суффиксы «нш», «нш». А если на гласный, то «нш», «нш». Үшінші сан есімнің түрі жинақтық сан есім деп аталады. Жинақтық сан есім заттың жинақталған санын көрсетеді. Сұрағы нешеу? Жинақтық сан есім 1-ден 7-ге дейінгі сан есімге ау, еу жұрнағы жалғану арқылы жасалады. Собирательные числительные обозначают количество предметов как единое целое. Образуются с помощью суффиксов ау, еу. Собирательных числительных в казахском языке только 7. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу. Дауысты дыбысқа аяқталған 2, 6, 7 сан есімдеріне ау, еу жұрнағы жалғанғанда түбірдегі соңғы дауысты дыбыс түсіп қалады. Мысалы, 2, еу, екеу, двое, 6, ау, алтау, 6, 7, еу, жетеу, 7. Енді сіздерге тапсырма. Санды сөзбен жазыңыздар, құрамына қарай түрлерін ажыратыңыздар. Запишите числительные словами и определите их вид по составу. Бірінші тапсырманың жауабын тексеріп көрейік. 11-ші сынып, күрделі сан есім. 5-ші бап, дара сан есім. 2-ші бұйрық, дара. 2007 жыл, күрделі. 9 мамыр, дара. Сәрсенбі 3-ші күн, дара. 5-ші адам, дара. 21-ші ғасыр, күрделі сан есім. 45-ші пәтер, күрделі сан есім. 1-ші тарау, дара. Келесі 2-ші тапсырма. Сұрақтарға жазбаша жауап беріңіз. Ответьте на вопросы письменно. Олар нешеу? Жетеу. Кітап нешеу? Алтау. Біз нешеуміз? Бесеу. Сенің отбасың үлкен бе? Жауабы біз 4-теуміз. Ағаңның баласы нешеу? Жауабы 2.
Аудиторияда тақта нешеу? Жауабы біреу. Үстелде кесе нешеу? Жауабы үшеу. Адамның көзі нешеу? Ал аяғы ше? Жауабы екеу. Ол да екеу. Адамның саусағы нешеу? Жауабы бесеу. Иттің аяғы нешеу? Жауабы төртеу. Үшінші тапсырма. Реттік сан есімдерді есептік сан есімге айналдырыңыз. Образуйте количественные числительные из порядковых. Үшінші тапсырманың жауабын тексерейік. 5 үй, 7 қабат, 3 сұрақ, 98 бет, 4 касса, 26 қатар, 1 пәтер. Сонымен балалар, бүгінгі сабақ аяқталды. Сіздерге жаңа тақырып түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.